Мұрат Нұрғожаев, Кирилл Иванов арасындағы кездесу 28-ші турдағы екінші ойын. Қадірмен көрермендер, Қызылорда және Өскемен қаласының өрендері киберспортшылар арасындағы кездесу ағылшындық Ливерпуль және Туриннің Ювентус командалар арасындағы талас сіздер назарларыңызда. Енді бұл екі киберспортшымызда негізі турнир кестесінің екінші ондығында екенін айта кетейік. Мұрат Нұрғожаевтың еншісінде 27 ұпай бар, 13-ші сатыда келе жатыр. Кирилл Иванов болса енді соңынан санағанда бірінші орында. Қадірмен көрермендер, небәрі бұл жігіттің еншісінде 14 ғана ұпай бар. Сонымен кездесу басталды. Орталық алаңда Мұрат Нұрғожаев допты ойынға қосқан еді. Трент Александр-Арнольд, Вудбёрнді бүгін негізгі құрамға шығарған екен. Өткенде Вудбёрннің қызметін Джеймс Милнер атқарған болатын. Мұрат Нұрғожаевтың командасы сапында енді бұл жас уэльстік ойыншыны қайтадан Мұрат алаңға жіберген екен. Квадрадо қазір назарларыңызда. Алыстан шиіре бағыттаған добеді Лорис Кариус өз орнында. Негізі Адам Богданды тұрғызып жүретін Мұрат Нұрғожаев, бірақ соңғы кездесулерде осы Лорис Кариуске сеніп тапсырған екен. Вудбёрн Ферминоға шығарған еді. Бразилиялық шабуылшының тепкен добы қорғаушыларға тиіп кейін қайтып отыр. Ругани назарларыңызда болған. Лихштайнер швейцариялық қорғаушы келесі жылы енді Ювентус командасының сапында болмайды. Қазір Игуаин қасырылған әдемі пас, Гонсалоның соққысы, алайда қақпадан қиыс кетіп отыр. Стефан Лихштайнер келесі маусымнан бастап Лондонның Арсенал командасының намысын қорғайтын болады. Ал бізге Гонсало Игуаинның мүмкіндігін тағы да бір мәрте қайталап көрсеткен, алайда аргентиналық шабуылшы тепкен доп қақпадан қиыс кеткенін көрдіңіздер. Трент Александр Арнольд Юрген Клоптың ашқан жаңа бір талантты қорғаушыларының бірі. Оң қапталмен шабуылдауда Ливерпуль Мане, Вудбёрн қайтадан Садио Мане, қайтадан Вудбёрнға қалдырып отыр. Джордан Хендерсон айбаланға жеткізді. Мо Салахтың әртестеріне асырған пасы жете қойған жоқ. Енді Ювентустың жауабын көрек бұл жерде Блез Матиуди, бірақ Квадрадоның асырған пасы әртесіне жете қойған жоқ. Енді қайтадан Ливерпуль допқа иелік етті деп айтқаным сол еді. Блез Матиуди қарсыластан допты қайта тартып алды. Игуаин Дибалаға қалдырды. Дуглас Костаның соққысы, бұл жерде айбаланға пас беретін шығар деген ой болған еді. Алайда Дуглас Коста өзі соққы жасаған екен. Алайда қақпашы Лорис Кариус өз орнында болған еді. Квадрадо назарларыңызда. Колумбия құрамасының жартылай қорғаушысы Миралем Пьянич. Ювентустың екінші лекпен шабуылы, жаңа Пьяничтің асырған пасы діттеген жерге жеткен жоқ. Пауло Дивала, Александро, Пьянич қайтадан алға қарай асырылған пас, Дуглас Коста, Блез Матюди және ана жерде Квадрадоға қарсы ойын ережесі бұзылған секілді. Алайда бас төреші ешқандай назар аударған жоқ бұл эпизодқа. Дивала қайтадан Игуаинға беріп отыр. Дуглас Коста айбаланға әдемі пас асырған еді, жерлете. Алайда Ливерпуль, яғни Мұрат Нұрғожаев бұл пасты оп-оңай ғана оқып қойды. Мұрат Нұрғожаев против Кирилла Иванова. Второй матч первого игрового дня. Счет надо было пока 0-0. Счет у нас не открыт. Кириллу Иванову, я думаю, у Кирилла Иванова задача ясна не только Кириллу, но и всем, дорогие друзья, кто смотрит наш турнир, кто примерно понимает, что на кто, кто на что гораст. Ну и у Кирилла Иванова задача, естественно, стоит не занять последнее место. Ну как, только что
один из конкурентов Кирилла Иванова, Анет Ильюсинов. Обыграл 6-3 Ислама Бакытова и практически гарантировал себе 14 место. Там, где очень часто находился Кирилл Иванов. Салах. Эмре Джан пробивает. Гриштайнер блокирует. Там, где находился очень часто Кирилл Иванов. Но вот в последнее время это Бен Вюдборн. Это Бен Вюдборн. Мурат Нукужаев открывает счет в нашем матче. Не дал договорить про Кирилла Иванова. В последнее время Кирилл Иванов у нас как раз таки и идет на последнем месте. Ну, где-то до тура 16-го, наверное, Кирилл Иванов строго шел на своем 14-м месте. А потом снова конкуренты начали выигрывать. Кирилл Иванов продолжал терять очки и, собственно, сейчас замыкает турнирную таблицу. Хотя Кирилл Иванов очень круто играет против фаворитов. Я надеюсь, вы, дорогие друзья, помните. Если помните, пишите в комментариях, если вы смотрите через онлайн-трансляцию в Ютубе, что Кирилл Иванов у нас первый фифер, который нанес первое поражение уже чемпиону Станта Пролика Олжасу Есентаеву. Случилось просто невероятно. Мане врывается в штрафную, не от ругания. Тогда это была сенсация, друзья, потому что Олжас Есентаев абсолютно шел без поражений. Одна ничья, по-моему, да, у него одна была ничья. И просто абсолютно никого не чувствовал Олжас Есентаев, пока, собственно, на пути не встретился у Олжаса Кирилл Иванов, который обыграл Олжаса 2-1. Причем обыграл по делу. Я общался потом с Олжасом Есентаевым после матча. И Олжас также признал, что не везло ему. Ну и Кирилл Иванов очень здорово сыграл. Но вот этого, к сожалению, видите, дорогие друзья, не хватило для того, чтобы не оказаться на последнем месте. Завтра играет Даулет Сактаганов, еще один конкурент Кирилла Иванова. Но это мы узнаем завтра. А пока у нас первый тайм закончен. 1-0. Мурат Нурхожаев обыгрывает Кирилла Иванова. Мурат Нурхожаев және Кирилл Иванов арасындағы кездесудің екінші таймы басталды. Әзірше есе 1-0 Ливерпуль тізгінін ұстаған Мурат Нурхожаевтың пайдасына және екінші таймды қазір Кирилл Иванов шабуылмен бастағанын көріп отырмыз. Алайда орталық алаңда доптан айырылып қалды. Эмре Джан айтпақшы, қазір қарсы ойнап жатқан командасына ауысатын шығар. Өйткені маусымның аяғында бұл жігіттің Ливерпуль клубымен келісім шарты аяқталады. Айып соқсы Эмре Джан нүктеде екен. Мойнына тасалатын шығар шамасы. Вирджил Ван Дейктің ашылып жатқанын көріп отырсыздар. Ван Дейкпен ойнына тасалды. Жоэль Матип. Салахтың соққысы қорғаушыларға тиіп алаңнан шығып кетті. Бұрыштама добын көтереді Мұрат Нұрғожаев. Джордан Хендерсон. Айбалан қасырылған пас. Баспен соққы. Алайда Джи-Джи Буфон өз орнында командасын сақтап қалды. Қолмен допты ойынға қосқанын көріп отырмыз. Пауло Дибала назырларыңызда. Оны Трент Александр Арнольд қыспақ қалды да допты тартып ала білді. Енді Ливерпульдің жауабы Вудберн орталық алаңға Эмре Джанға қалдырды. Робертсон, Эндрю Робертсон салақты ойынға қосқан. Қайтадан Вудберн. Және бұл жерде ойын ережесі бұзылған жоқ екен. Маркизио
Клаудионың алға қарай асырған пасы Александро. Енді көріп отырсыздар, Кирилл Иванов бір жүйелі шабуыл жасай алмай жатыр. Оған Мұрат Нұрғожаев ешқандай мүмкіндік беріп жатқан жоқ. Мұхаммед Салах соққы! Және есеп 2-0. Кездесудің 57-ші минутында мысырлық Мерген, қараңыздар қандай әдемі пас Роберто Фирмино берген, және бұл жерде Мұхаммед Салах аяқтады. Алихан, не хочу тебя поправлять, но нужно было тебе, как египетский комментатор, кричать сала, сала. Сонымен, қадірменді көрермендер, есеп 2-0. Сала, Салахтың соққан голының арқасында Мұрат Нұрғожаев 2-0 есебімен алда келе жатыр. Және Ливерпульдің тағы да бір шабуылы Роберто Фирмино. Енді бұл жолы бразилиялық футболшының Салаққа берген пасы, алайда мысырлық Мерген ойыннан тыс қалған екен. Не қараңыздар, ешқандай күмән жоқ. Тіпті FIFA сіздер назарларыңызға ойыннан тыс қалған сәтті сызып берген болатын. Және Ювентус ойыншылары Мехди Бенатия, Тунис құрамасының капитаны, еркін соққымен допты ойынға қосып отыр. Хуан Куадрадо назарларыңызда, Клаудио Маркизио. Маркизио алға қарай шығарып отыр. Миралем Пьянич болған. Дибала, Пьянич, Дуглас Костаның соққысы. Және енді италиялық стилді голо-голо-голо-голо-голо-голо-голо деп тойлау керек секілді. Дуглас Коста қазір есеп айырмасын қысқартып отыр, қадірменді көрермендер. Демек әлі ойынның қызығы бар деген сөз. Дуглас Коста әдемі бірден допты тоқтатпай тепкене, және кездесудің 62-ші минутында есеп айырмасын қысқартып отыр. 1-2. Дибала қайтадан орталық алаңда допты бақылауда алып, бізде қазір 64-ші минут аяқталып жатыр екен. Мұрат Нұрғожаев бір қарағанда Кирилл Ивановқа шабуыл жасатып жатқан жоқ секілді, жүйелі шабуыл, алайда бағанағы шабуыл өтіп кетті. Мо Салах қайтадан айбалаңына кірді, алайда бұл жолы Клаудио Маркизио оған қарсы сәтті ойнады. Ну, Алихан, еще чуть-чуть бы туров на Сетанту Пролик, и могли бы мы уже и в Италии комментировать, или в Египте. Я был бы не против. 2-1, дорогие друзья, у нас счет на табло. Мурат Нурхожаев обыгрывает Кирилла Иванова. Благодаря голам Бена Вюдбурна и Мохаммеда Салаха. Но Кириллу Иванову, конечно, нужно как-то выходить из этого положения. Ему даже ничейный результат очень пригодился бы. Пьянич! Хороший выстрел с правой ноги, но мяч проходит выше ворот. Вирджил ван Дейк. Ошибается Мурат. Квадрадо. Пас в центр. Дуглас Коста. Ну давай, Кирилл Иванов. Нет, рядом со штангой. Мяч пролетел. Но, дорогие друзья, узнал я, почему Мурата Нурхожаева считали фаворитом до турнира Сетанта Про Лиг. Потому что, оказывается, были такие товарищеские матчи между нашими участниками. И тогда Мурат Нурхожаев, по-моему, если мне не соврали, будет возможность, я спрошу обязательно у Мурата эту информацию. Он обыграл 6 фиферов представителей Сетанта Про Лиг. Ну и, собственно, все немного начали побаиваться Мурата Нурхожаева, потому что, ну, все-таки даже в товарищеских матчах все равно показатель очень хороший. Ну и, собственно, ждали после того, как наши фиферы заполняли анкеты, там вот у Кирилла Иванова точно, я помню, был имя Мурат Нурхожаев, человек, который, вы, по-вашему, выиграет Сетанта Про Лиг. Основным фаворитом является. И, собственно, Кирилл Иванов указал как раз-таки Мурата Нурхожаева. Но у Мурата не заладился сезон. Если еще в начале турнира он шел как-то более-менее еще, и были предпосылки к тому, что Мурат Нурхожаев может оказаться в первой половине турнирной таблицы, и Мане будет гол.
Нет, Буфон выходит, выбивает мяч. То вот во втором круге, точнее, эти предпосылки испарились, и Мурат Мурхужаев стал играть еще хуже. Да простит меня сам Мурат, я думаю, он сам понимает, поэтому точно не обижается на мои слова. Ну, я просто констатирую факты, да, дорогие друзья. И 13 место, это, конечно, не то. Не та позиция, на которую рассчитывал, я уверен, Мурат Нурхожаев. Гонсало Игуаин. 88-я минута встречи. Кирилл Иванов делает счет 2-2. Хо-хо-хо. Если так все закончится, у Кирилла Иванова будет 15 очков. И это очень здорово, потому что завтра играет Даулет Сактаганов против Армана Пирманова, основной конкурент Кирилла. И сейчас, если, еще раз повторюсь, встреча закончится в ничью, тогда у Кирилла Иванов догоняет Даулет Сактаганова. Но по пропущенным и забитым мячам, по-моему, выше все же стоит Даулет. В следующем туре, кстати, Кирилл Иванов будет играть против Амана Карабекова. Это очень хороший шанс для Кирилла, чтобы выиграть 3 очка. Джан! И упускает Кирилл Иванов очень ценные очки. Да. Столько усилий понадобилось Кириллу Иванову для того, чтобы счет сравнять. И буквально через минуту после забитого гола Кирилл снова пропускает, и Мурат Нурхожаев ведет в счете 3-2. Но есть еще время на одну атаку. Давай, Кирилл. Нет. Эмре Джан перехватил мяч, и все. Это уже скоро мы услышим финальный свисток, как только Кирилл Иванов тронет мяч. Ну или после этой атаки будет четвертый. Хо-хо-хо. Александр выбивает мяч, и все. Свистит главный арбитр встречи. Кирилл Иванов сам себе устроил проблем. И если завтра Даулет Сактаганов выиграет Армана Пирманова, то отрыв Даулета от Кирилла станет 4 очка. А это значит, в последних двух матчах Кириллу Иванову кровь из носа нужно одерживать обе победы. 2 матча, 2 победы. И тогда Кирилл Иванов может гарантировать себе не последнее место. Ну, плюс еще нужно ждать осечку от Анатолия Усинова или от Даулета Сактаганова. Все, дорогие друзья, встреча Мурата Нурхожаева и Кирилла Иванова заканчивается победой представителя Кызылорды со счетом 3-2. Ливерпуль оказался сильнее Ювентуса. Никуда не переключайтесь. У нас еще 2 матча первого игрового дня. We're going.